Брижит Бардо қорының қызметкерлері келесі көктемде Қазақстанға келіп, ветеринарларымыз үшін үй жануарларын ұрықсыздандыру бойынша үйрету курсын өткізуге дайын. Бұл туралы арнамызға сұхбат берген қор өкілі хабарлады. Еске сала кетейік, жануарларды қорғаумен белсенді айналысатын белгілі актриса Қазақстан президентіне хат жолдаған еді. Өз үндеуінде Брижит Бардо иесі жоқ мысық пен иттерге араша түсіп оларға адамгершілікпен қарауға шақырған еді. Бұл қор түрлі елдерде осындай реформаларды жүргізуге көмектескені бар. Бұл қаңғыба жануарларды аулау ісін өзгертумен қатар, мысық пен иттер иелерінің және биліктің жауапкершілігін күшейтетін заң қабылдауды қарастырып отыр. Хатқа келетін болсақ, соңғы кезде Қазақстан туралы көп айтылып жүргендіктен Бардо ханым осындай үндеу жасауды ұйғарған деп ойлаймын. Қазақстанға арналған көптеген мақаланы көрдім. Менің пікірімше, жануарларды қорғайтын жергілікті қауымдастықтармен ынтымақтасудың қолайлы сәті туды. Қазақстанда жануарларға жан ашитын адам көп екеніне сенімдімін.